көзі қарауда болса, қыздың көзі әдемі тонда. Қымбат терден тігілген сырт киімдер бағзыдан әйелдер қауымының қалаулы заты болып келгені жасырын емес. Бүгінде сауда орындарында әр үлгідегі түрлі түсті тондарды алуға мүмкіндік бар. Бағасы сапасына сай. Жалпы бүгінде тондардың бағасы қалай өзгеруде? Сапасына қарай біз таңдай алып жүрміз бе? Соны бағамдап саралап көрмекпіз. Армысыздар. Өткен жылы Қазақстанға әкелінген тондардың көлемі 50.8%-ға қысқарыпты. Мәселен, 2015-те елімізге жалпы құны 5.9 миллион доллар болатын теріден тігілген сырт киімдер импортталса, 2016-да 2.9 миллион доллар шамасында ғана болған. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметі бойынша елімізге өткен жылы Италиядан 1 миллион долларға тон тасымалданған, Ресейден 683 мың, Түркиядан 424 бүтін оннан 2 мың, Қытайдан 352 бүтін оннан 2 мың долларға тондар әкелінген. Франция мен Германиядан тасымалданған сырт киімдер 140 бүтін оннан 9 мың және 139 бүтін оннан 1 мың долларға жеткен. Ал 2015 жылы тондардың басым көпшілігі Қытайдан әкелінген екен 2 бүтін оннан 9 долларға. Артынша Италиядан 879 бүтін оннан 4 мың және Ресейден 575 бүтін оннан 8 мың долларға жеткізілген. Жалпы тондардың бағасы сапасына қарай әртүрлі. Таза теріден тігілген сырт киімдердің құны 10 миллион теңгеден асып жығылады. Мысалы, ең арзан рубин тонын 12 мың теңгеге алуға болады. Феррари 14500 теңге шамасында. Богемияның бағасы болса 24443 теңге. Ең арзан тондар 11 мың мен 150 мың теңге аралығында екен. Орташа бағадағы тондарды 150-ден бастап 600 мың теңгеге дейін ала аласыз. Қымбаттары 650-ден 13 миллион теңгеге дейін барады. Это шуба у нас от 700 и выше. Мына тондар 700 мыңнан жоғары. Бұл махагуан терісінен тігілген. Бағалы тон болып саналады. Ұзындығы жақсы, үлгісі ерекше. Ал мынау 350 мыңнан жоғары. Түсі поперечка. Бұл трансформер тондар. Яғни қолдың, етектің ұзындығын қысқартам десеңіз алып тастауға болады. Сонысымен ыңғайлы. Ал мынау автоледи деп аталады. Мұның бағасы 400 мыңнан жоғары. Көлік жүргізетін қыз-келіншектер үшін өте ыңғайлы. Негізі тондар түсіне, сапасына қарай бағаланады. Тон сатып алуға барғанда ең алдымен неге зер салу керек? Біріншіден, сырт киім жылтырап тұруы тиіс. Егер олай болмаса, терінің өзі ауру не кәрі аңнан алынуы әбден мүмкін. Ұстап көріңіз. Егер қолыңызда түгі қалып қойса, таза теріден жасалмағаны анық. Сондай-ақ тонның ішкі жағын қараңыз. Ашық түсті болуға тиісті. Тері сары немесе қаралау болса, тонның ескіргендігін білдіреді. Тігісіне зер салыңыз. Егер тері бір-біріне жалған тігілген болса, онда сапасы төмен. Ал тонның боялған немесе боялмағанын ақ орамалмен сүрту арқылы білуге болады. Егер ақ матаға қандай да бір дақ түссе, сатып алмағаныңыз жөн. Сондай-ақ тонның салмағы тым жеңіл болмауы тиіс. Ондай сырт киім сапасыз болады. Ұзақ кие алмайсыз және ешқандай жылуы болмайды. Бізде жеңілдіктер болғанда 30%, 40% біз жеңілдік жасаймыз. Бұның бағасы 1 миллион 400 тұрады. Халықтың көбісі қазір кредит дейді ғой, кредитпен алады. Банктермен жұмыс істеп, в основном кредитпен ғана. Кредитпен біз 30% скидка жасаймыз. Ал қолма-қол адам, қолма-қол алған адамға 40% скидка болады. Енді 4-ші желтоқсаннан бастап елімізде өндірілген немесе сырттан әкелінген ішік пен тондарға арнайы таңба салына бастайды. Естеріңізде болса, парламент өткен жылы тері бұйымдарына белгі қоюға қатысты Евразиялық экономикалық одақтың келісімін бекіткен еді. Алайда заңдық актілер мен арнайы ақпараттық жүйе дайын болмағандықтан бұл іс кейінге шегерілді. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметінше, енді биыл талапқа сай Қазақстандағы және сырттан әкелінген тон мен ішіктерге 30 күн ішінде белгі салынуы тиіс. Тек жеке азаматтың сырт киімдері таңбалауға жатпайды. Айта кетейік, таңбалаудың әсерінен Ресей мен Беларусьта өткен жылдан бастап тері бұйымдарының заңды айналымы 7 есеге артқан. Мысалы, біздің деректер бойынша 2016 жылы 12 мыңға жуық тері бұйымдар Қазақстан Республикасына кіргізілген. Қазақстан Республикасы кәсіпкерлік палатасының деректері бойынша, алдын ала деректер бойынша 70 мыңға жуық қалдықтар таңбалануға жоспарланып отыр. 12 мың тері бұйымдары тондар бойынша 164 миллион теңге салықтар және кедендік баждар Қазақстан Республикасының бюджетіне төленді. Құрметті телекөрермендер, бағалар бағамының кезекті шығарылымын осы жерден аяқтаймыз. Естеріңізге сала кетейін, бағдарлама әр дүйсенбі және бейсенбі күндері шығады. Ендеше біздің арна әркез қосулы болсын. Ал мен сіздермен дүйсенбіге дейін қоштасамын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.